Оңтүстік Қазақстан облысының Ленгір қаласында жаңа шағын ауданның құрылысы қызу жүріп жатыр. Күзге таяу мұнда қолжетімді тұрғын үй мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған 8 көпқабатты үй пайдалануға берілмек. Алдыңғы кезекте тұрмысы төмен отбасылар, жетім балалар, мүгедектер мен ардагерлер баспанамен қамтылады. Қазір үйдің кезегінде тұрғандардың саны артып келеді дейді жергілікті әкімдік қызметкерлері. Қолжетімді пәтерге мұқтаж жандар көп, жаңа шағын аудан бұл мәселені түбегейлі шешпек емес. Десек те 700 отбасы баспаналы болады. Қазіргі таңда үйлерге жарық орнатылып, ауыз су құбыры тартылған. Енді сол жерде 7 гектар жерге шатқал бағдарламасын қазір қолға алдық. Ол жерде бұрын күл қоқыс жататын жер еді. Жергілікті бюджеттен 44 миллион теңге қаржы бөліп, сол жерде жаңағы күл қоқыстардың бетін барлығын жойып, 7 гектар жерге шатқал бағдарламасы бойынша жаңа қазірдің тапсырмасы, ол да үлкен сондай жаңағы парк пайда болады деп жатыр.